Ассалаумағалейкум. Сіздікі ме, аға? Кімдікі? Алып жатыр. 400 мың деп тұр екен. Дәу сиыр екен. Қанша туған? Саудасын берекесін берсін. Саудаласып тұр екен. Саудасын бұзбайық. 335-тен сұрап жатыр. Тәтең 350 дейді. 325-ке бер дейді мынаны. 350 дейді. Сауда жүріп жатыр, сауда жүріп жатыр. Шаруа малдар ма олар? Иә, шаруа. Енді кіретін. Откормға енді кіретін. Бәрі бұқа ғой, ә? Бұлтыл бұқа, 17 бас бұқа. 17 бас бұқа дейді. Бағалары? Бағалары ма? 240-тан. 240 кругқа. Кругқа. Жеке таңдап алса қаншадан болады? Таңдап алсаңыз 500-ден аласыздар. Таңдап алса 300-ден дейді. Қай жердің малы? Нарынқолдікі ғой. Нарынқол ауылы екен. Алматы облысы Нарынқол ауылы. Телефон номер айтып жібересіз бе? Айтып жіберейін. 8 707 707 972 972 05 44 05 44. Хабарласыңыздар, саудасы бар. Қанша бас? 15 бас 5 миллионға дейді. Қанша жасар? 2 жастан асқандар ма? 333-тен айналып тұр дейді примерно. Орта еттері бар екен, арық емес, семіз. Еттері жақсы. Сиырлар, шаруа сиырлар ғой бәрі, бордақы жоқ, ә? Қай жердің малы, аға? Үржар дейді. Үржардан келген сиырлар екен. Бағалары қаншадан, аға? 280 мыңнан. Мына бұзаулы сиырлар шаға? 350 мың дейді бұзаулы сиыр. Саудасы бар, хабарласыңыздар. Телефон номеріңіз? 8 771 521 96 26. Хабарласыңыздар, саудасы бар. Ассалаумағалейкум. Әулиекөл кімдікі мал? Қаншадан мына сиырлар бағасы? Сиырлардың бағасы қанша? 420. Круговой кругқа 420 дейді. Бәрі семіз ба, аға? Бәрі семіз ба? Семіз, семіз. Қай жердің малы? Кербұлақ. Телефон номер айтып жіберіңіз. Семіз екен. Мына отыр. 6 айлық бұзаулар. 6 айлық қой мыналар, примерно, иә? 6 айлықтар ма? 6 айлық дейді. Қай жердің малы, аға? Қай жердің малы? Нарынқол ауылы. Қанша бас бар? 10 бас. Қаншадан бересіз? Крупқа 130-дан. Крупқа 130-дан дейді. Телефон номер бар ма, аға, бересіз бе? 8 747 81 61 81 61 262 262. Хабарласыңыздар, саудасы бар. Қаншадан алды алардың бағасы, аға? Мынаның бағасы қанша мынау? Міне мынау, мынау. 310 мың. Келісеміз дейді, семіз екен. Андағы 260. Аналар 260. Мыналар 180 мыңнан екен. Бір жасқа таяқ қалғандар. Мынау полторашка. Айтпайсың ба енді? Не бересің, айтпайсың ба? Берші. Не бересің? Ой, айтсаңшы. Мына сиыр қанша аға? Қайсы? 300 мың. 300 мың дейді. Телефон номерді айтып жібересіз аға? Аға, номеріңізді айтып жіберіңізші, телефон. Телефон номеріңіз. 705 8 705 420 420 22 422 80 80 31. Қай жердің малы? Нарынқол. Нарынқол, Қайнар. 11 бас дейді. Таңдап алса 350 мыңнан дейді. Қанша бұлар? Қанша жасарлар? Аға, қанша жасар? Міне, үйдің қарапайым шаруа малы. Қанша аға сиырыңыз? 270. Қанша туған аға? 4 туған сиыр дейді. Қай ауылдың малы? Еңбек ауылы, Еңбекшіқазақ ауданы, Еңбек ауылы. Телефон номер айтып жібересіз ба? 8 705 8 705 15 15 47 47 910. 910. Саудасын берсін аға. Қанша айлық бұзаулар? 6 айлық бұзаулар. Бағасы? 120 мыңнан дейді. Саудасы бар дейді. Бәрі еркек па? А, үшеуі де ұрғашы ма? Телефон номер айтасың ба? 7 8 7 520 520 26 36. 26 36. Қара сиыр. 330 ба бағасы аға? Қай жердің малы? Қай жердің малы? Тескен су ауылы. Қазір бала кесін.